Еліміздің бас қаласы Астана Экспо 2017 көрмесі қарсаңында ерекше болып көрінеді. Қала келбеті көз алдымызда өзгеріп, бұрынғыдан да құлпырып жатқаны сөзсіз. Алдағы 2017 жылдың жасында қаламызда болашақтың энергиясын өндіру саласындағы алдыңғы қатарлы мамандардың басын қосатын орасан зор оқиға өткелі жатыр. Астана одан әрі дамып, өмір сүруге ең қолайлы қалалардың біріне айналуы тиіс. Бүгін біз көрме өткізу бойынша жобаланған жаңа шешімдердің бірі – павильондар жайлы сөз қозғаймыз. Астананың жаңа келбетінде гүл, кондитер бұйымдарын және басқа да қызметтерді сатуға арналған шағын павильондар ойластырылған. Олар қолайлы, көрнекті және Қазақстанда жасалған. Павильондарды алдымен жобалап алады. Инженер-конструктор клиенттің барлық тілектерін қағазға түсіреді. Компьютердің бағдарламасына ғимараттың өлшемін енгізеді. Қажетті материалдың санын есептеп алады. Егер қажет болып жатса, коммуникациясын жобалайды. Біздің шығаратын өніміміз нарықта бәсеге қабілетті және сапа стандарттарына жауап беретін сертификаты бар. Сондықтан инженерлердің басты міндеті шығаратын тауарды сапалы етіп шығару. Павильон өндірісі алдымен металл материалды кесуден басталады. Барлық шикізат Қазақстанда өндірілген. Мысал үшін металл Теміртау мен Алматыдан әкелінеді. Ол алдымен қоймаға түседі. Сосын туп-тура лента аралайтын станокқа тап болады. Аралау кезінде араның құбыры арқылы оны суытып отыратын эмульсия беріледі. Осылайша, металл өзінің төзімділігін жоғалтып алмайтын температураға дейін қызып кетпейді. Одан соң металл беттер дайындама үшін кесіледі. Станокқа автоматты түрде қажетті өлшемдері беріледі. Көлбеу сыққыш қайшының көмегімен 3 метрлік беттер пішінге кесіледі. Осыдан кейін олар 2 гидроцилиндр орнатылған табақ үй станогына түседі. Оның қуаттылығы металды үйге мүмкіндік береді. Бұл үдеріс тапсырылған бағдарлама бойынша жүргізіледі. Матрицаға металл дайындамасын қояды. Оның үстіне пуансон түсіріледі. Жоба бойынша қандай шамада майыстыру қажеттілігіне қарай, пуансонның түрі мен матрицаны өзгертіп отырады. Пішіннің қалай иілетіні осы екі бөлшекке байланысты. Металды осылай иеді. Барлық дайындамаларды әзірлеп болған соң, оларды цехтің механикалық және дәнекерлеу бөліміне жібереді. Цех ішінде металл материалдарды кранмен тасымалдайды. Ол 30 тонналық жүкті көтере алады. Бұл жерге павильонның қаңқасын жинастырады. Екі стальпель үстел қызметін атқарады. Стальпельдің өлшемі 3-12 метр болып келеді. Олардың бірінде павильонның жоғарғы жақтауын, ал екіншісінде төменгі жақтауын жинастырады. Дәнекерлеу жұмыстары жартылай автоматты дәнекерлеуде жасалынады. Ол инертті газбен жұмыс істейді. Осының арқасында қап қалдырмайды. Бұл жерде металды пісіріп жатқанда цехтің келесі павильонында оны шашырату әдісімен бояйды.
Бұл ғимарат жылытуы бар ағындық желдету құралымен жабдықталған. Жылы ауа жоғарыдан келіп тұрады. Өндіріс технологиясы бойынша бұндай желдету бояудың тез әрі дұрыс кебу үшін қажет. Ауа бояуы бөлімінің төменгі жағында орнатылған сүзінділер арқылы келіп тұрады. Павильонды дәнекерлеумен және бояумен қатар оның төбесін және еденін ағашты полимерлік композитпен өңдейді. Бұл ұсақталған ағаш пен термопластикалық полимердің бөлшектерінен тұратын материал. Одан жасалынған бұйымдар жоғары атмосфералық, механикалық және химиялық тұрақтылығымен, ылғалға және суға төзімділігімен, жарылуға бейімсізділігімен ерекшеленеді. Металл бекіткішті жақсы ұстайды және оның тоттануына жол бермейді. Міне, енді болашақ павильонның асты-үстін бірыңғай конструкцияға біріктіруге болады. Самый ответственный момент – это, естественно, сварка каркаса. Вот. Насколько точно мы изготовим каркас, настолько... Ең жауапты кезең ол каркасты балқытып біріктіру. Біз каркасты жақсы етіп жасасақ, тұрғызылып жатқан нысанның өзі өте сапалы болып шығады. Дәнекерлеу кезіндегі тігісін және сызықты көлшемдерін бақылаймыз. Барлық көлшемдердің құжаттамаға сәйкес болуы өте маңызды. Бұдан әрі металл қанқаны бояуға, сосын әрлеу жұмыстарына жөнелтеді. Сэндвич панельдер павильон қабырғасының қызметін атқарады. Сэндвич панель. Полимер жобаны бар пішінделген болат табақтан тұратын екі металл қоршаудан және өте тиімді жылытатын материалдың бір қабатынан тұрады. Жылу сақтайтын материал ретінде минералды бальзат мақтасы қолданылады. Собственно, эта технология у нас пошла из нефтегаза. Біз бұл технологияны мұнай-газ саласына бейімдеп алдық. Мы ее адаптировали, так сказать, тем... Және елорда алдында тұрған талаптарға сай етіп жасауға тырыстық. Которые вот сейчас стоят именно для города Астаны. Терезелері мен есіктердің орналасуы павильонда қандай жабдықтың орнатылатынына байланысты өзгеріп отырады. Сыртқы өңдеу үшін HPL панельдері қолданылады. Бұл ағаш талшықтары мен крафт қағаздың бірнеше қабатынан тұратын жоғары температура мен қысымда нығыздалған ламинат. Экологиялық таза және берік материал. Міне, біздің павильонымыз дайын. Бұнда жарық та, электрмен жабдықтау да бәрі іске қосылған. Біздің блокты модульдік ғимараттарымыз өте ыңғайлы және оны тасымалдауға болады. Оларды арқалық кранмен көтеріп, кез келген жерге орналастыруға болады. Осы ұту және жылыту жүйелерімен жабдықталған. 40 градус аязға да, 50 градус ыстыққа да төтеп бере алады. Бұндай павильонның ішінде өмір сүруге де, жұмыс істеуге де болады. Дегенмен, оны қалай пайдалану керегін өзіңіз шешесіз. Бұл Қазақстанда жасалған сапалы тауар.